Тәуелсіздік күнінде ел болып, жұрт болып, қаламыздың барлық ауданы егемендік алғанды атап өтуде мерейлі мереке Наурызбай ауданды да тойланды. Ауданның гүлденуі мен көркеюіне үлес қосқан азаматтар марапатталды. Жиналған қауым үшін концерт қойылып, түрлі қойылым көрсетілді. Әнге құмар жасөспірімдер бүгін ұлт рухын оятар әндерді әбден шырқады. Қазақтың қанына жақын әнмен күйден шашу шашылып, домбыра үні бейбіт елдің аспанын қуанышқа бөледі. Наурызбай ауданының тұрғындары тарихи, қазіргі жағдай мен 90 оқиғасын бейнелейтін қойылымдарды тамашалады. Театрландырылған спектакльді Жүргенов өнер академиясының студенттері қойды. Жастар ызғарлы оқиғада егемендік таңы үшін күрескен азаматтардың ерлігін паш етті. Бәрі де шынайы, әрі әсерлі жасалған. Қазақ деген затым бар! Еркек тоқты құрманда! Атам кесен! Тәуелсіздікпен 86-ның ызғарлы 90-ын бөліп қарау қиын. Қақаған қыста кеңестің қарулы күшінен қорықпай қарсылық танытқан сол кездегі қазақ жастары бүгінде елуді еңсерген ел ағалары атанды. Бостандықтың бөтеннің бұйрығынсыз еркін өмір сүрудің қаншалықты қымбат екенін жақсы түсінетінде сол 90-шылар. Келесі жылы тәуелсіз еліміздің 25 жылдығы ширек ғасырлығы болады. 90 көтерілісінің ұлт азаттық көтерілісінің биыл 30 жылдығына болайын деп отыр. 16 жылғы қарқара көтерілісі ұлт азаттық көтерілісінің 100 жылдығы болайын деп отыр. Соның барлығы ата бабамыз армандап кеткен тәуелсіздік жолындағы күрес. Наурызбай ауданында 1986 жылы 90 оқиғасына қатысқан 20-дан астам азамат тұрады екен. Шарада сол жандарға сый құрмет көрсетілді. Сондай-ақ Наурызбай ауданының жетістіктерге жетуіне үлес қосқан тұрғындарға алғыс хаттар табысталды. Жастарымызды рухани байлыққа тарту мәселесі оятып, идеология жағын әсіресе баулып, осындай шараларға сезімін арттырып, патриоттық. Осындай шараларды жиі өткізіп тұрамыз ауданымызда. Қазақ мемлекетінің ең басты тойы бостандық көгершінін көкке ұшырған күн бүгін. Бұл мейрамның қадірін білмесек, тәуелсіздіктің баянды болуы қиын дейді жиналған жұрт. Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.